Жыл санап Шалғай аудандарға жан бітіп, ай санап әлеуметтің әлеуеті артуда. Тәуелсіздік алғаннан кейінгі 30 жылда ауыз толтырып айтар шаруалар көп. Осы даму жолында елбасының еңбегі ерекше. Шардара ауданында Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті күнінде еліміздің жетістігі сөз болды. Осы орайда елбасының Қазақстан тарихында айрықша орны бар тұлға екені қазірдің өзінде уақыт сынынан өтіп айқындалды дей аламыз. Себебі еліміздің барлық жетістіктері мен жеңістері Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тегеурінді еңбегінің нәтижесінде келді. Қазақстан халқы ішкі саяси тұрақтылық пен қоғамдық топтасуының шын мәнінде бірлік пен татулықтың озық үлгісін көрсетіп отыр. Сонымен қатар елбасының бастамасымен Түркістан қаласы облыс орталығына айналып, бар жоғы 3 жыл ішінде бүкіл түркі жұртының қасиетті мекені киелі Түркістан қаласы еліміздің рухани астанасы мен туризм орталығына айналды. Елдікті ту еткен халқымызды асқақ арманы мен айбарлы рухының мерекесіне айналды. Баршаңызды осы мерекемен құттықтай отырып, сіздерге зор денсаулық, отбасыларыңызға амандық, жұмыстарыңызға табыс тілеймін. Аудан әкімі Қайрат Жолдыбай мен аудандық мәслихат хатшысы Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті күніне орай ауданның дамуына сүбелі үлес қосқан азаматтарды марапаттады. Соның ішінде еңбегі мен өнегесі көпке үлгі болған бірқатар азаматтар Шардара ауданының құрметті азаматы төсбелгісіне ие болды. 91 жылдан бастап елбасымыз президент Назарбаев, алғашқы президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың арқасында біраз тірліктер жасалды. Егемен, шынында егемен ел болып, экономика, әлеуметтік экономика саласы көтеріліп, жағдайымыз деңгейі жоғары болып, жастың барын осы мерекеде тілеймін. Еліміз аман болсын, елбасымыз аман болсын, тек қана жастық аспанымызды ашық, тыныштық болып, аман есен, мынау еліміз дамып берсін. Салтанатты жиын концерттік бағдарламаға ұласты. Жергілікті және Ордабасы мен Бәйдібек аудандарының маңдайалды әншілері өнерлерін паш етіп мерекелік кештің көркін қыздырды. Шардара ауданынан Кенжехан Дүйсенбі, Нұржан Сейдазым, Қуаныш Әуелбек, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.